Армысыздар, қадірменді көрермендер, арнамызда әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Сенаторлар мемлекеттік рәміздердің бейнесі мен кәмпиттерді қаптауға шектеу қоюды ұсынды. Діни тұрақтылықты сақтауда жауапты мекемелер бір сәтке болса да дамыл таппайды. Орал қаласында жолақы бағасы 80-85 теңгені құрауы мүмкін. Алдымен Елорда жаңалықтары. Жеке тұлғалардың банкроттығын енгізу керек. Ақжол партиясы осыдан 2 жыл бұрын көтерген ұсынысын тағы да қозғады. Оңалту және банкроттық туралы заң 2013 жылы қабылданғанда бұл ұсыныс үкімет тарапынан қолдау таппай қалған еді. Енді мәселені қайта көтеруге қара халықтың жанайқайы арқау болды дейді ақжолдықтар. Себебі партияға келіп қолдау сұраушылар көп. Ипотеканың құрбаны болып, жалғыз баспанасынан айырылып, бала шағамен далада қалып жатқандарды қорғаудың бір жолы жеке тұлғалардың банкроттығы туралы тарау енгізу дейді Ақжол партия мүшелері. Бүгін Ақжол партиясында өткен дөңгелек үстелде банкроттық туралы құжат талқыланды. Партия мүшелері заңдық тұрғыдан көмек сұрап келген қара халықтың жанайқайын тыңдады. Басым көпшілігі ипотека құрбаны болғандар. Жиналғандар заңды тұлғаларға сияқты жеке тұлғаға да банкроттық жариялау нормасын енгізу қажет дегенді алға тартты. Жеке тұлғалардың банкроттығын енгізу өз мүмкіншіліктерін есептемегендерге, тіпті мүлкінен айырылғандарға қаңғыбас болып кетпей, бастарына қандай да бір жатақхананың бөлмесін жалға алса да баспана балаларына тамақ тауып қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін еді дейді. Ақжолдықтар. Қолданыстағы заңнамада тек заңды тұлғалардың мүддесі қамтылып, жеке тұлғаның мәселесі жайымен қалған. Заң тек заңды тұлғаларға ғана қатысы болатын. Біз ол кезде жеке банкроттық туралы бөлімін қосу керек осы заң ішінде ұсынғанымызға қарсы мемлекеттік органдар шықты. Бірақ біздің ойымызша бұл дұрыс емес. Қалай болса да осындай қайта айтып отырмын, үйсіз-күйсіз қалған сол ипотекалық дағдарысқа ұшыраған азаматтар, бұл деген өзіміздің, біздің еліміздің азаматтары, олардың балалары да біздің балаларымыз, олардың карьералары да бұл деген халқымыздың карьералары, сол себептен бұл оларға да осындай көмек қолымызды созуымыз керек. Жалғыз баспана бірлестігінің өкілі жалпы несиелендіру механизмін зерттегелі екінші деңгейлі банктер халықты алдап отырғанын ұқтым дейді. Бұл методтың айырмашылығы бұл деген тек қана мына ұлттық банкте қолданылатын акционер, үлкен акционерлер, жаңағы кімнің акциясы бар, солар ғана қолданылатын зат. А бұларды простой халыққа қолданған. Сондықтан осы уақытта генеральный прокурор бәріне мен беріп жатырмын. Олар осы күнге дейін мән беріп қарап жатқан жоқ. Неге? Поэтому қазіргі уақытта вознаграждение сыйақысы көп болып тұр да, основной долг қазіргі уақытта біздің орнынан қозғалған жоқ. Бұл алған несиесін өтей алмай баспанасынан айырылып отырған бірнеше адамның ғана тағдыры. Ал мұндайлар елімізде көп екені мәлім. Тіпті үйінен айырылып өз-өзіне қол жұмсап өмірімен қоштасқандар қаншама. Ата-аналары қателік жіберді, заңдық сауатсыздығынан тапты дейік. Ал кінәсіз балалар тоңдырып немесе аш қалдырып, қаңғыртып жібермеу үшін қандай да бір жолын табу қажет. Бұл орайда Ақжол партиясы жеке тұлғалардың банкроттығын енгізу туралы ұсынысын тағы да парламент қабырғасында талқыға салатын болды. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Сенаторлар мемлекеттік рәміздердің бейнесі мен кәмпиттерді қаптауға шектеу қоюды ұсынды. Бүгін парламент сенатының жалпы отырысында мемлекеттік рәміздер туралы заңға өзгерістер енгізіп қабылданды. Осы құжат рәміздерге деген сый құрметті, оны насихаттауды күшейтеді. Сондай-ақ мемлекеттік рәміздерге шетелдіктердің құрметін арттыру қолға алынатын болады. Қазақстандағы шетелдік ұйымдар өз тұлғаларымен бірге мемлекеттік туды орналастыруға міндеттелмек. Мемлекет рәміздерін күніне басымдық жасауда осы жобадан орын тапты. Алайда депутаттардың айтуынша бұл жобада жекелеген шектеулер қоюға мүмкін болмай отыр. Сенатор Сәрсенбай Еңсегенов үлкен жиналыстарда, форумдарда жиі қолданылатын кішкентай тулар қолданылып болғаннан кейін аяққа тапталып жататынын айтып ашуланды. Оны қадағалап жатқан ешкім жоқ. Ал рәміздер бейнесі мен шоколадтарды қаптауға мүлдем тыйым салу керек дейді ол. 100 деп, 200 деп, 300 деп. Ал осы форумнан кейін аталған жалаушалар жер-жерде қалады. Аяқтың астында немесе қоқыс жинайтын жәшіктерге салынып, оны адамдар үстінен таптап өтіп жатады. Бұл жағымсыз бір көрініс. Екіншіден қазір әртүрлі тамақ өнімдері, соның ішінде конфет, шоколадтардың сыртында да Қазақстанның мемлекеттік туына белгіленген сүгіреттер қапталады, сыртқы қабы. Онда отырған жерде адамдар жыртып, екке бөліп, лақтатып сайтты үстінен жүріп жатады өтіп. Міне осындай мәселелердегі шектеу жөнінде нормалар заңда жоқ. Мемлекеттік рәміздер, оның ішінде мемлекеттік ту, елтаңбалар көп деген өнімдерде пайдаланылады. Кеңінен пайдаланады. Ол енді оның ішінде конфеттің сыртқы несінде де болады,
және басқа да өнімдер де болады. Біз бәрін шектей берсек, онда рәміздерді, яумаса сол атрибутиканы қолданатын бағыттардың өздерде кеміп қалуы мүмкін. Сондықтан біз бұл жерде рәміздердің қолдану тәртібін енгізе отырып, олардың практикасын кеңейте отырып, сонымен қатар біз осы тәрбие жұмыстарын, сана сезімін әрмен қарай жетілдіру жұмыстарын бірге алып жүргіміз сияқты. Діни тұрақтылықты сақтауда жауапты мекемелер бір сәтке болса да дамыл таппайды. Себебі қазіргі таңда дін қоғам үшін қасиеттілігімен қоса қауіпті де ұғым. Облыстық әкімдік жанындағы діни кеңестің кезекті отырысында кеше облысымыздағы бірқатар діни мәселелер талқыға салынып, жауапты мекемелермен бір-екі аудан әкімдерінің есебі тыңдалды. Біздің есептен ұғынғанымыз, діни салада аймағымызда жасалынып жатырған жұмыс та көп. Сонда да болса, облыстық дін мәселелерін зерттеу орталығы тарапынан ішкі саясат басқармасының атына айтылған ұсыныс та көп. Тақырыпты толығырақ тілші сюжеттен естісек. Облыстық дін мәселелерін зерттеу орталығының басшысы атқарған жұмыстарының есебіне жан-жақты дайындалып келген десе де болады. Себебі тыңдармандар тарапынан қойылған сұрақтардың біріне де ешқандай мүдірмей жауап берген Жарасты Ебергенұлы қаншама жұмыстар жасалса да әлі де болса күрмеулі мәселелердің бар екендігін білдірді. Сырттағы азаматтармен байланысты. Соған есеп берген сияқты татуаны, яғни өзіне шариғи үкімді сырттан алады. Қазақстан мұсылман діни басқармасының имамдарын көбінесе мойындамай жатады. Қазіргі кезде проблемалы мәселе. Енді бұған қатысты біз жаңа 2014 жылы бұны зерттедік. Және бірнеше бағыттар бойынша бөлінеді. Бұны әрі қарай аражігін айырып жабық жинастарда айтып берсем деген өтінішім бар. Өйткені бұқаралық ақпарат құралдары бойынша бұл мәселе жабық тақырып болып саналады. Иә, жалпы діни түсінік бұл әлде біреуге қандай да бір қысым қылып, сол арқылы ұстанған бағытынан ұшындырып, арылтып алам деуге болмайтын адасқанның санасына, ұстанған жолының ақ қарасына арнайы мамандар сөзін өткізіп, көзін жеткізіп қана баурайтын әккі әдіс тәсілдерді қажет етеді. Сол себепті өткен жылы көптеген діни кітаптар тегін таратылып, 11 қысқа бейнебаян түсіріліп, жергілікті арналардан 12 телебағдарлама көрсетіліп тұрған, соның нәтижесінде жатағымда жүрген 64 адам қайтадан дәстүрлі ата дінімізге бет бұрды. Біздер радикалдық көзқарастағы азаматтарды бірден дәстүрлі бағытқа қайтара алмаймыз. Өзінің орта жолдары бар, сол орта жолдарын бірде-бірде жүйемен әкеліп барып соңында қайтарамыз. Ал сіз айтып отырған 64 адам дәстүрлі бағытқа қайтара алады. Қазіргі таңда біздің сараптамамызда тұрған азаматтардың 9%. Жауапты орындар тарапынан жасалынған жұмыста бірақ айтар ұсыныс та көп болды. Ұсыныстарға келсек, жергілікті арналардан жүйелі түрде телебағдарламалар көрсетілсе, ақпараттық насихат тобының мүшелеріне қаражат берілсе, бірқатар аудандардағы имамдардың білімдері көтерілсе дегендей мәселелерге тоқталды. Ауданның имамының, мысалы өзіңіз білесіз, жоғары білім оқу орны болмағанымен, әрбір жоғары білім оқу орнын бітіріп келген балаға төтеп берілетін деңгейі бар. Қазір ал осы имамдарымызды қызмет атқарып жатқан жұмыстан босатып, жоғары білім оқу орнында балаларды қойыпсақ, ертеңгі ақыры қандай болады? Мына имамдарымыз елге сіңген беделі бар және де нәтиже беріп жатқан имамдарымыз. Соңынан Зеленов және Жаңақал аудандары әкімдерінің де есептерін тыңдаған облыс әкімі неліктен аудан ішінде жатағымда жүрген жандардың қатары толығысып, екпе салдырудан бас тартатындар мен мектепте діни рәсімдер жасайтындардың да жолығысатынын сұрады. 14 жылы 68 отбасы болса, дәстүрлі емес діни бағыт жетендіктен 15 жылы 100-ден асып кеттейді. Себебі үстіміздегі жылы орталық жанынан жұмыс істеп тұрған сенім телефонына тұрғындар тарапынан 37 қоңырау келіп түскен. Соның 10% отбасындағы діни мәселелерге қатысты келіспеу турасындағы сұрақтар болса, сол бағытта қазір арнайы мамандардың араласуымен жұмыстар жасалынуда. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Бүгін қазақ қоғамындағы зиялылардың саясаттағы рөлі қандай? Қазір ұлт зиялылары неліктен тынышталып қалды? Бүгін осы және басқа да сұрақтар салтанат сарайында өткен отырыста ортаға салынды. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысы бойынша республикалық парыз пікірталас клубы мүшелерінен құралған өңірімізге келген қонақтар осы сұрақтарды аймағымыздағы аузы даулы зиялы қауым өкілдерімен бірлесіп талқылады. Тақырып толығырақ отырысқа қатысып айтқан тілшілеріміз айтып берсін. Аймағымыздағы сүттің бетіндегі қаймағымыз саналатын аузы дуалы зиялы қауым өкілдері бүгінгі басқосуға бірі қалмай төрт көздері түгел келді. Сөзімізді бұрып емес, бірақ
бүгінгі тақырыптың мағынасын ұғынып қаттырақ айтқанда ұлт зиялылары неден қаймығады, жігерлері неден шідерлеулі деген сұрақтар келені бірінші біздің облысымызда көтеруге бекінгендерін айтады. Ұлт зиялылары жалпы көбінесе мәдени рухани жағынан көп көрінеді. Саяси қоғамдық мәселеде шын айту керек, сәл пәлде болса бәсеңсіп қалады, қашқақтап жүреді кей уақыттарда. Ал зиялының аты зиялы, қанша біз оларға ренжейік, басқа қылайық, халықты бастайтын зиялы. Олардың ақылы, олардың жаңағы біліктілігі, тәжірибесі көп. Сондықтан оларды да қоғамдық жұмысқа, қоғамдық мәселеге, қоғамдық жаңағы дейміз идеологияға тартуымыз керек та. Қоғам ешқашанда зиялысыз болмаған, ал халық қашанда абыз аңыз зиялыларының тілін алып, қажет болса соңдарынан еруге бар. Бірақ қоғам арасында болған елде қызу қозғалған әртүрлі жағдайлар мен жайттарға тырнақша алып айтқанда жоғарғы жақ зиялылардың неге үнсіз отыратындарына таң. Енді біздің конституцияда жазылған ғой, біз плюралистік мемлекетпіз деп. Бізде әртүрлі алуан пікірлер болады. Сондықтан жалпы менің өзімнің жұмысымдағы негізгі мәселе әркім өзінің пікірін ашық айту керек та, ойбай бәрі жасасын, бәрі жақсы, бізде бәрі тамаша деудің мен ойымша зиялыларға жараспайды. Зиялы бейтарап, бұл мемлекет қызметкері емес. Себебі қазақ бәрі зиялыларын тыңдайды. Қандай қанша дегенмен зиялылар мынау не қой бастаған серке сияқты. Солардың да бір деңгейі көтерілу керек, саяси деңгейі көтерілу керек. Сондықтан мен ойымша осы негізгі мақсат сол болады. Біз тыңдаушымыз көбінесе. Сондықтан мен жаңағы сіздердің азаматтарыңыздың, зиялы қауымның пікірін тыңдағым келеді осы жерге. Отырыс ұлт зиялыларын саяси идеологиялық мәселелерге тарту тақырыбында өткенмен біраз өзекті мәселелерді қамтыған басқосуда зиялы қауым иелері бүгінде зиялыға деген түсініктің алмасып кішірейіп кеткеніне де күйінді. Қазір зиялының өзі шатысып кетті. Ақшасы көп зиялы қазір. Миллионер зиялы қазір. Оқығанның жүзі төмен, оқығанның қалтасында ақша жоқ. Не жасыратын не бар? Сен неше жерден біліп тұр? Үстіңдегі киіміңе қарайды, мінген машинаңа қарайды. Адамдардың осындай санасын бұзып алғаннан кейін қоғам билік енді тәрбие жұмысына бөлмесе көңілді болмайды. Көтерілген тақырып өзекті болғанмен сөйлеуге кезекпен берілген уақыттың тездеткен тарлығынан ба әйтеуір сөз алғандардың көбі мәселеге дендеп ене алмағандай, тақырып талабына нақты жауап бере алмағандай болды. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы. Орал қаласында жолақы бағасы 80-85 теңгені құрау мүмкін. Бұл ұсынысты қаламыз бойынша жолаушылар тасымалымен шұғылданып келе жатырған жекелеген компаниялар айтуда. Олар доллар бағамының шарықтауы жанармай мен қосалқы бөлшектердің қымбаттауына әкеліп соғуда. Осының салдарынан біздер үлкен шығынға батудамыз дегенді алдыға тартады. Жағдаймен танысып қайтқан Ақбота Болатқын сюжетінде толығырақ. Доллардың еріксіз шарықтау дүрбелеңінен соң қиын қыстау жағдай азық-түлік бағасына әсер етіп қана қоймай, кезек жолақыға да келіп жеткендей. Орал тех сервис мекемесінің басшысы Александр Баклан соңғы рет, яғни 2014 жылды маусым айында бекітілген 60 теңге жолақымен жүре алмаймыз. Тарифті өсірмесек мекеме құрдымға кету мүмкін дегенді айтады. Мәселен, бүгінде қарамағында 70-ке жоқ жолаушылар көлігі бар. Аталмыш мекеменің 62 көлігі ыңғайы бар заманауи жолаушылар көлігіне ауыстырылған. Солардың бірі мас маркілі нөмірі 5-ші жолаушылар көлігінің бөлшектері елімізде шығарылмағандықтан бөлшектерді Ресей елінен одан қала берсе шетелден тапсырыс беруге мәжбүр. Ал оның бағасы удай дейді мекеме басшысы. Наше предприятие шынымен Алматы қаласында жолақы құны 90 теңге болса, ал Астанада қарапайым жолаушылар көлігінің жолақы бағасы 80 теңгені құрайды. Экспресс маршруттар 150 теңге. Мен жолақының көтерілуін жолаушы көлігінің инфрақұрылымын дамыту үшін емес, мекеме жағдайы мен ұжымды сақтау үшін қалаймын. Олардың жалақылары жасап жатырған жұмыстарына сай болса деймін. Осындай тығырыққа тіреген жағдайлардың салдарынан жалақымыз небары 22 мың теңгені құрайды. Жанармайдың өсуі, жолаушылар санының азаюы, көлік бөлшектерінің қымбаттауы сынды себептерді жіпке тізіп берген жолаушылар көлігінің жүргізушілері жолақы тарифін өсіруді бірауыздан қолдаймыз деген пікірді ортаға салды. Цены сейчас на дворе дорожают, рынок. Жалақымыз өте төмен, күніне 16-18 сағат жұмыс жасаймыз. Біздің өзге қала жүргізушілерінен неміз кем? У нас проблемы с заработной платой. Заработная плата очень. Курс көтерілді, жалақымыз мардымсыз. Зейнетақыға қалай шығамыз? Бүгінде көбісі жекелеген көліктермен жүргендіктен жолаушылар саны да азайып отыр. Жолақыны көтергенін қалаймын. Ал тұрғындар болса, бұл мәселеге түбегейлі қарсы. Тығырық алқымнан қысып жатқанда миға сыйымсыз дейді. Бәрінікі бірдей ақшасы бола бермейді ғой қазір. Екінің біріне біреуі пенсия алмайды, біреуі зарплата алмайды сол сияқты. Қазір бәрі жерде сокращение болады. Сіз үшін қымбат па 80 теңге? Қымбат не қымбат емес. 68 де қымбат емес. Жолақысын енді қымбаттату енді қиын енді пенсионер адамдарға енді жұмыскерлерге. Бірақ енді
қарсы шыға алмаймыз ғой. Бензин қымбат түсті, жол ақысы қымбат түсті, өз қарайсыңдар ғой жағдайларына. Біздерге енді қиын жүріп тұру, пенсионерміз. Бүгінде жолақының көтерілу мәселесі әкімдік жауаптыларының қарауында жатыр. Жолақы мәселесін алдағы тағдыры бір аптадан соң шешілмек дейді іске жауаптылар. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Орал қаласының тұрғындары сұйық отынға қол жеткізді. Облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының уәдесі орындалып, сұйық отынның да мәселесі шешіліп, енді жүргізушілер жанармай бекеттерінде ұзын сонар кезексіз көптен күткен көгілдір отынға 3 күн дегенде қол жеткізді. Оралдық жүргізушілердің тілегі орындалды. Апта басынан бері дау болған сұйық отынға қол жеткізілді. Алау жауапкершіліктері серіктестігі жанармай құю станцияларында бірнеше оңдаған көліктер кезекте тұр. Алдағы күндердегі де даудамай жоқ. Заполняю полный бак неделю без газа. Әрине бір апта бойы газсыз отырдым. Өте қиын. Мінекей бағымды барымша толтырып алып жатырмын. Газ станцияларының операторлары орындарынан кетпей жұмыс жасауда. Олардың жылдамдығына байланысты ұзын сонар кептеліс пайда болмауына септігін тигізуде. Сұйық отын барлығына да жетеді. Талонсыз жіберіп жатырмыз. Облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының хабарлауынша көлемі 800 тоннаны құрайтын газ тиелген бірінші вагондар 8 қазан күні қаламызға келіп жетпек. Аман есен шапшан қимылдаудың арқасында шаруамызды шешіп, мінекей сұйық отын тиелген вагондар Оралға жіберілді. 2 вагон Алау жауапкершіліктері серіктестігіне, 2 вагон Тәуекел жауапкершіліктері серіктестігіне келіп жетеді. Кеше, яғни 7 қазаннан бастап, көгілдір отынды талонсыз жіберуге рұқсат бердік. Бүгіннен бастап келесі айлардың қамын ойлаудамыз. Енді бұндай тапшылық болмайды деп уәде береміз. Облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және энергетика басқармасының хабарлауынша газ станцияларында талонмен беру шектеулігі әзірге болмайды. Нұргүл Жангелдіқызы, Айболат Жағаппар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарды жалғастырамыз. Екінші бөлімді көретіндеріңіз. АқШ-тың Нью-Йорк қаласында Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы шенеунігі қамауға алынды. Күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Қаламызда тағы бір спорт алаңы пайда болды. АқШ-тың Нью-Йорк қаласында Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы шенеунігі қамауға алды. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясын басқарған Джон Эш, сондай-ақ Антигуа және Барбудан келген өкіл қызметінде алып келген болатын. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун өзінің таңданысын жеткізіп, мұндайды күтпегенін айтты. Халықаралық деңгейдегі ауқымды ұйымды өз мақсатында пайдаланған Джон Эшке қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Манхэттен прокуратурасы Эшті бас ассамблеяны басқару барысында 1 миллион доллар көлемінде пара алып, сан түрлі айла шаралар қолданды деп айыптауда. Жемқорлық жүйесі бойынша күдіктілер тізіміне іліккен басқа да азаматтар сот алдында жауапқа тартылатын болады. Талған айыпқа сәйкес Джон Эш бас ассамблеясының 68-ші президенті. Ол өз лауазымын атқара отырып, Rolex сағаты, сан түрлі костюмдер, сонымен қатар өзіне арналған баскетбол алаңдарына сатылған. Өзінің сарандығымен ол бизнесмендердің жемқорлыққа альянсын құрып, Біріккен ұлттар ұйымының табыс көзіне айналдырған. Прокуратура Эштің Макаодағы бизнесменнен делдал арқылы 500 мың доллар көлемінде пара алғандығын атап отыр. Есесіне ол Біріккен ұлттар ұйымына арналған қымбат конференц зал құрылысына келісім шарт жасақтауға жағдай жасаймын деп уәде етіпті. Айып сонымен қатар бірнеше қытайлық бизнесменге тағылып отыр. Бас ассамблеяның бұрынғы төрағасы олардан 800 мың доллар көлемінде пара алды деген күдік бар. Прокуратураның пайымдауынша ол бұл қаражатпен Антигуа және Барбуда премьер-министрлерімен бөліскен. Айта кетерлік жайт, Эшпен бірге Біріккен ұлттар ұйымында Доминикан Республикасының атынан келген дипломат Фрэнсис Лоренцо да қамауға алынды. Осы тосын жайттен соң Біріккен ұлттар ұйымы құқық қорғау органдарымен қызметтес болып, тергеу амалдарының жүргізілуіне септігін тигізуге дайын екендіктерін жеткізді. Дина Арсалі, Рустам Джумашев, Әлем жаңалықтары, арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін. Бүгін түнде Байқоңыр қаласындағы Евразия сауда үйі қызыл өртке оранды. Ресейдің төтенше жағдайлар департаменті өртті сөндіру штабының хабарлауы бойынша түнгі сағат 2:52-де төтенше жағдай туралы ақпар келіп түскен. Тілсіз жауды ауыздықтауға департаменттің барлық құрамы жұмылдырылған. Барлығы 114 құтқарушы және 15 бірлік өрт сөндіруші техникасы тартылды. Тілсіз жау 2000-ға жуық ауданды қамтып, 600 текше метр шамындықты қиратыпты. Нысанның Ресей мемлекетіндегі меншігінде болғанымен Қазақстан азаматында жалда болған көрінеді. Қазіргі таңда келтірілген залал құны анықталуда. Абырой болғанда жапа шеккендер жоқ.
Күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Қорғаныс істері жөніндегі департаменте 50 сарбаз бүгін арнайы комиссиядан өткен. Әскерге шақырылғандардың денсаулығына, білім деңгейіне және психикалық моральдық тұрақтылығына тиісті талаптар қойылған. Өңіріміздегі әскерге дайындық туралы келесі репортажда. Орал қаласының қорғаныс басқармасында қызу қарып аласы. Отан алдындағы парызымды өтесем деген бозбалалар медициналық тексерістен өтіп жатыр. Қобалжулы бозбалаларды түсінуге де болады. Себебі денсаулығынан кінәрат табылса, әскерге барсам деген арманына балта шабылады. Азаматтарды мерзімді әскерге қызметке шақыру кезеңі басталды. Мына күзгі 2015 жылы бізде жоғарғы басшылықтан арнайы жоспар келіп түсті. Осы күзде біздер 800-ден астам әскерге шақырушыларды әскер қатарына алынамыз. Бұл деген Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне және басқа да жаңағыдай құралымдарға әскерге аттанады. Биыл 800-дей оралдық отан алдындағы борышын өтеуге аттанбақ. Олар денсаулығының жағдайына байланысты және дене бітіміне қарай арнайы әскери орындарға жіберілетін болады. Мен Сырым ауданы Жетікөл ауылынан қазір мына облыстық медицина комиссиядан өтіп жатырмын. Бақа бәрінен өтіп жатырмын, бірақ қай жаққа барады белгісіз. Негізі программа Алматыға деп айтып жатыр. Өз еркіммен иә. Тексеруден өтушілердің денсаулығынан табылған кемшіліктер әр түрлі дәрежеде. Әсіресе созылмалы асқазан ауруына шалдыққандар көптеп кездесуде. Және майтабандылық, көздің нашар көру сынды олқылықтар да азаматтардың бойынан табылып жатты. Дәрігер мамандардың айтуы бойынша ата-ананың дер кезінде балалардың денсаулығына көңіл бөлмеуі және қазіргі азық-түліктердің сапасыздығы өз септігін тигізуде. Мәселен, бала кезінен майтабандылықтың алдын алып арнайы ортопедиялық аяқ киімдер кигізу керек еді. По сравнению с теми годами это стало у нас. Былтырғы жылдармен салыстырғанда салмақ жетіспеушілігі азайған. Сол бізді қуантты. Ендігі тағы бір өзекті мәселе ол көз назарының нашарлығы. Көз ауруларымен көптеген фактілер анықталуда. Негізгі денсаулық үйден басталады. Менің ойымша ата-ана кішкентай кезінен балаларының денсаулығына көңіл бөлулері тиіс. Облысымызда 300-дей әскерге шақырылушы болса, солардың ішінен 800-і әскер қатарына таңдалынып алынады. Бірінші жөнелтілім бір аптадан соң жіберіледі деп жоспарлануда. Күз мезгілінде үш жөнелтілім жоспарланса, оның біріншісі қарулы күштер қатарына, екіншісі шекара қызметіне, үшінші жөнелтілім мемлекеттік гвардия қатарына аттанатын болады. Нұргүл Жангелдіқызы, Айболат Жағапар, Александр Грабарев, ТДК42 телеарнасы. Қоршаған ортамызды көркейту мен көгалдандыру экологиясын жақсартуды мақсат тұтқан коммуналдық ұйым күзгі көшеттер отырғызу науқанын бастап кетті. Биылғы күзде мамандар барлық саябақты қамтымақ. Қала бойынша 5677 түп ағашты егу жоспарланып отыр. Қазіргі таңда арнайы мамандар шұңқырларды қазып орындарын дайындауда. Бір аптаның ішінде жапырақты ағаштарды отырғызуды аяқтау жоспарланып отырса, желтоқсан айларында қылқан жапырақты ағаштарды отырғызу көзделіп отыр. Оның ішінде 127-сі балқарағай болса, 67-сі шырша ағашы. Бүгінгі таңда бізде жаңағы ең салмақ салып жаңағы жұмыстанып отырғанымыз қаладағы скверлердің барлығын түгел толықтандыру. Жаңағы айтып өтетін болсақ, жаңағы Ремзаводтағы Чернобыльстардың скверы, жайық жағасындағы набережный жаңағы Афганистанның скверы, сквер Пушкин, Миша Габрилова, Нефтяников, сквер Қонаев. Сол скверлердің бәрі Лепесток тағы да бар. Солардың бәрін түгелдей биыл күзде түгелдей отырғызып шығамыз. Бұл скверлер жаңағы халықтың өте көп демалатын орындары сонда болғандықтан біз енді болашақта балалардың аналарының отырып ойнауларына жаңағы көлеңке жасауға тырысып жатырмыз. Баршаңызға танымал Ресей даласындағы Алтай таулары мен Башқұртстан және оңтүстік алқаптарынан жиналған балдың түрлері мен тәтті өнімдердің жәрмеңкесі енді алтын алма базарында жалғасын табуда. Күз мезгілінде денсаулығыңызға нағыз шипа болатын бал түрлерін тапқыңыз келсе, осы жәрмеңкеге қарай асыққаныңыз жөн. Кәсіби омарташылардың еңбегімен жиналған бал өнімдерінің жәрмеңкесіне арна тілшісі де қатысып қайтты. Ресей мен Башқұртстан және Алтай аймағына жинаған сапалы балдың жәрмеңкесі алтын алма базарында өткізілуде. Балдың 30 түрі қойылған жәрмеңкеден әркім өзінің талғамына қарай кез келген тәттіні таңдап ала алады. Сонымен қатар көңіліңіз қалаған балдың дәмін татып көру мүмкіндігі бар. Очень хороший мед, я всегда сюда прихожу. Мен бұл жәрменкеге әрдайым келіп бал алып тұрамын. Өйткені өте сапалы әрі дәмді. Балаларымды рахаттанып жейді. Денсаулыққа өте пайдалы болғасын күнделікті тұтынамыз. Баршаңызды осында шақырамын. Мұнда келуші тұрғындар түрлі сырқаттар
апаттардың алдын алу мақсатында өздерінің көңілінен шыққан ағзаға шипа беретін балдың түр-түрін тұтынады. Уважаемые жители и гости города Уральск, приглашаем. Құрметті қала тұрғындары, біздің жәрмеңкеге балдың жаңа түрлері мен жаттындық сүттері мен ағзаңызға шипа беретін балтозаңдар бар. Соның ішінде аралардың балға айналмаған бөлшектері бар. Аталмыш өнім өте пайдалы. Ол барлық дерттерге шипа бола алады. Сіз бұнымен қоса біздің балдарды Сити Центр орталығындағы Шығыс базары мен Зенит мәдениет үйінен де таба аласыздар. Естеріңізге саламыз, Алтын Алма базарындағы 4-ші корпуста өтіп жатырған бал жәрмеңкесінде бір келі балға жарты келі бал сыйлыққа берілетін акция өз жалғасын таба бермек. Жұмыс уақыты сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін демалыссыз. Қаламызда үкімет назарын күтпей қайырымдылық шарасы аясында демеушілер тауып тұрғын үй ауласына белтемір алаңқайы алаңын ашып берген азаматтар бар. Олар аңыз деп аталатын белсенді топ мүшелері, ал жандары қайырымдылыққа толы қала азаматтарының игі істеріне ақпаратты қолдау болған аймағымыздың Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы тілші тарқатсын. Бұл белтемір алаңқайы қаламыздың нөмір 3-ші мектеп ауданындағы Жексенбаев көшесі 67-те 1 тұрғын үй ауласында бой көтерді. Қаламыз бойынша алғашқы белтемір алаңы екенін айта кеткен жөн. Ал бұл әлеуметтік нысан қанат әлі қатпаған аңыз деп атаумен құрылған белсенді топ өкілдерінің атқарған жұмыстарының алғашқысы. Ал қайырымдылық жоба аясына демеушілік танытқан жеке кәсіпкер Андрей Феклистов. Ко мне пришли две девушки. Салтанат и Гүлмира. Маған Салтанат және Гүлмира есімді қыздар қоғамның дамуына өз үлесіңізді қосасыз ба деген өтінішпен келді. Әрине бір ауыздан келістім. Жастар біздің болашағымыз. Осындай спорттық алаңқайлар олардың болашақтарының жарқын болуына елеулі үлес қосады. Бір қызығы, аңыз атауымен құрылған қайырымдық жобасында басшы атауы мүлдем жоқ. Мұндағы басты күш қоғамның гүлденуіне немқұрайлы қарамайтын қала халқы мен қаржылай қолдау көрсетер демеушілер. Осыған орай жоба аясына кез келген адам қатысып, қаланың өркендеуіне кішкентай болса да үлесін қоса алады дейді ұйымдастырушылар. Мы все сами собрались. Біздің қайырымдылық жобамыз аңыз деп аталады. Өздеріңіз көріп отырған әлеуметтік әрі спорт алаңқайы қала халқының белсенділігі мен демеушілердің арқасында бой көтерді. Ел игілігі жолында осы жолдан тоқтамақ емеспіз. Немереміз келгенде мынау алаңға шығып ойнайтын нелері жоқ болды көп нәрсе. Қазір өзіміздің алаңымызда өзіміз қуана-қуана балдарымызбен немерелерімізбен бірге ойнайтын болдық. Көп рахмет. Өнерлерің істесін, игілікке болсын. Осындай бастамаларың әрдайымда жалғаса берсін. Қуанта беріңдер. Аңыз қайырымдылық жобасының келешек еншісіне қойған жоспарлары ұшаң теңіз. Солардың бірі нөмір 3-ші мектеп ауданындағы Жексенбаев көшесі 67-те 1 тұрғын үй ауласында бой көтерген белтемір алаңқайы жанына балалар алаңқайын демеушілер көмегі арқылы жақын уақытта салу болмақ. Ақбота Болатқызы, Дәурен Түсенбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жаңалықтар демеушісі Батыс мұнай газ жабдықтары.